Бүгін бір жақсылық демалам деп едім, әттең есікті қағып тұр. Қарасам келіп тұр, әпкем ел аман қалайсың? Сыйлығым бар саған деген балама қарай тұр. Бір жерге барам да келем, Үйбай-ай, как будто мен үшін туғандай. Не болдай, өзің бала болмағандай. Ойнатсай, жүре береді де жыламай. Мен бала қарай алмайым ғой, алып кетсей. Бай-бай, қалдырып кетсені мамаң. Қалай қарай менде саған? Мына балаң күнбей жатыр, келмей жатыр шамам. Звондай бермешей маған, жылап жатыр ғой енді балаң. Ойыншық беріп, далаға шығарып, сәл алдай тұрш, кәз барам. Әконай, саған мультик қосып берем, жыламай. Отырсаң көп кәмпит берем, әпкетай. Балаң жылағанын қойды, тезірек, енді сен үйге келсең болды. Телефон ұстатпа қолына, кәмпит беруші болма. Берген жоқпын, қазір ғана ұйықтап қалды қолымда. Үйреніпсің ғой демде, енді уайымдамай менде. Ұйықтаған жақсы болып сонда, жезден екеуміз асықпай алып кетеміз түнде.